Бәріңе сәлеметсіздер, сендер мен достар, қалайсыңдар? Бүгін біз Блэк Раша ойнайтын боламыз және Волгоград сенсор. Видеоның тақырыбынан көріп отырғандай, превьюдан көріп отырғандай, мен АЗС алған болатын. Енді видео енді өте қызықты шықты. Короче, видеоны лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп кетіңдер. Ал біз видеомызға кеттік. Достар, менімен бірге Блэк Раша ойнағыларыңыз келсе, описанияда тұрған «Скачать Блэк Раша» деген ссылканы басып, ойынды жүктеп, ойынға кіргесін Волгоград серверін таңдап, ойынға кім шақырды деген жерге менің Кензо Бест деген никнеймді жазып, потом ойынға кіргесін /промо, активировать промо деп, #АликРМП деп жазсаңыздар, сіздерге бонус беретін болады. Ал удачи! Вот уже слет болуына 27 минут секундтай қалды. Короче, вот енді көреміз. Аукцион, аукцион, бол, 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 үлгерейік. Аукцион мен енді 24-те 7-ге АЗС-ке тігейін деп отырмын. 27, 4, уже 28 миллион 600. Ей, қой, таста. Кеттік, АЗС-ке тігейік. 82 миллион. Тоқта, 80, 82, жоқ, 83 тігейікші, жарайды, 83 бір мәнісі болар енді. Ал, ал, 56, 57, 58, 59 деген. Ох, болды, все. Переводить болды, алдық, короче. Ма, просто алдық. Сюда, короче. Все, алдық, короче, енді. Тап, болды, нормально бәрі. Все четко енді. Бә, бүкіл бай жүр мына жақта ше енді ше. Қанша тіккен? Біреу 81 тіккен. Ән көрдіңдер ме, жүгіріп жүр, 81 тіктім деп ала алмайды. Вот уже мен АЗС-ке қарай бара жатырмын. Енді бәрін қоятын сұрақ: енді сен де Волгоградта қаласың ба дейді. Жоқ, мен, әрине, қалмаймын Волгоградта. Мен осы 40 серверге кетемін и сол жаққа состав балдар жинап жатырмын. Егер кірем десеңіздер, осы описаниеда тұрған WhatsApp ссылкаға өтіп, группаға кірсеңдер болады. Бәріңді күтемін. Иә, көбісі сұрайды: «Сен ютубқа видеоға, короче, превьюді қаяқтан аласың?» – дейді. Вот мен сендерге осы баланы ұсынамын. Мен осы баладан үнемі әр видеома осы баладан мен превью сатып аламын. Енді өздерің ВК-сына жазып, бағасын келісесіңдер. Енді көріп тұрсыңдар, жұмыстарын әдемі жасайды. 100% гарантия бере аламын, ешкімді ешқандай нәрсеге, ақшаға, ондайға алдамайды. Бірінші оплата жібересіңдер, переоплата, и сендерге жасап береді. Ол жағын вообще қорықпай ақ қойыңдар. Ал удачи! Вот мен уже АЗС-қа да келдім. Вот уже Кенсу Бест, вот уже бәрісіне владельцімен. Енді информация қарайық. Фуэлст, АЗС Охота, номер заправка 2. Тағы не бар? Тағы 800 000 стоимость дейді енді, сондай тұрады. Процент прибыль 100%. Енді задание күнде орындап тұру керек, а то кетіп қалады. Финансовый статистиканы қарайықшы. А ол, короче, новыйдан алғасын, короче, финансовый статистикасы кетіп қалады. Новый названияны көрейік. Бұл жақта не? Вот, короче, ол неден, әріптен, 15 әріпке дейін жаза алады екенсің. Вот причина примечание дейді. Все понял. Короче, енді бұл жақта енді сол кәдімгідей информациясы осындай, ішінде 100 000 жатыр екен. Міне, бәрін көрдік. Вот енді осы Охотада орналасқан. Вот енді осы Охота АЗС-ға келіп, өздерің машиналарыңды заправить етсеңдер болады. Ал удачи, бәріңді күтемін. Вот осымен біздің видеомыз аяғына жетті. Видеоны осы лайктарыңды басып, арнаға тіркеліп кетіңдер. Видеоның басында айтқандай, короче, осы новый сервер ашылады скоро. Вот соған мен состав жинап жатырмын. Кіргілерің келсе, описаниеда тұрған ссылка, WhatsApp ссылкаға кіріп, короче, сол жақта группаға кірсеңдер болады. Ал бәріңді күтемін. Удачи! Видеоны осы лайктарыңды басыңдар, бәрің тіркеліп кетіңдер. Мен без подписки бәленбай адам қарайды. Мысалы, процент, 70% без подписки қарайды, 30% подпискамен қарайды. Ал удачи всем, бәріңді күтемін группада. Ал давайте, пока, пока.